Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Сіздермен бірге бүгін бұл мен, Азамат. Достар, бүгін біздер дейтін подвалға түстік. Алдыңғы бөлімді жақсылап қарасаңыздар, көршінің жасырған кілтін тауып, подвалға түскен болатынбыз. Енді подвалдан шығу жолын жасайтын боламыз. Кеттік ендеше. Так, о, мынау не мынау? Холодильникке ұқсайды екен еді. Мына тесте не бар екен? Көрейікші. Ой, пока что ештеңе жоқ. Пока что дейтін ғой, вообще ештеңе жоқ екен. Так, оқ ты, стиральный бар екен. Есік ашылады екен еще. Екен, ішінде бөлме бар ғой мынаның. Хе-хе. Кеттік, кіреміз. Өте, есік жоқ қояйықшы, артымыздан көрші қалмасын. Так, кеттік, есікті ашамыз. Оп, бөлме ғой мынау. Біреудің жататын бөлмесі. Бокалды алайық, бокал ма, не мынау, пепси ма, сондай. Қаңылтыр ғой, короче, в общем айтқанда. Сындыратын боламыз қазір. Опа, сынды. Ей, суретші. Не болып кетті? Мыналар әшейін сурет па сонда? Ана сурет па мынау? Жаңағы тұрған. Болды, түсіндім. Так, ары қарай жүретін боламыз біздер, достар, дейтін. Так, мына құбырлар қисық-қисық екен, ә? Қалай-қалай орнатқан сантехниктерің немене бәле? Қисық па қолы? Түзеле орнатпай ма? Так, мына рычагты көтеріп көрейік. Рычагты көтердік. Ох ты, торымыз ашылды. О, телевизор бар екен мына жақта. Так, шкафты ашып көрейік, ештеңе жоқ па? Ашылмай мыналар, ашылмайды екен. Онда телевизорды өшіріп қояйық. Көрші қалмады ма? Естіп қоймасын бізді. Көрші келіп қап тағы. Қой, құрсын, кете салайық. Мына шкафқа тығылуға болады. Опа, тығылдық. Болды, қазір енді көршіден қашып келе жатқан кезде осы жаққа тығыламыз. Так. Фана, о, мынау біртүрлі көрінеді екен көзге. Так. Ой, не мынау? Манекен ғой мынау, типа мүсін ғой, мүсін. Мені қорқыту үшін жасап қойған, мә саған. Қорыққан да жоқпын мен. Вообще қорыққан жоқпын. Дым сезген де жоқпын. Мәшін түріне бір қарадым, болды. Холодильникте не бар екен? Ішін ашып көрейік. Ештеңе жоқ екен, жоқ қояйық. Көрші қалмасын тағы. Есікті ашамыз, ашылмайды екен. Құлыптаулы. Так. Көрші дейді. Мына жақта мынау машина ұқсайды екен, ә? Бірақ тас сияқты ма, қалай өзі? О, көршінің ататын топтары ғой екен. Маған біреуін берші, көрші. Ала тұрайын мен сені. Кейін әкеп бермеймін ғой, мақма. Фонарик тұр ғой мына жерде. Жап-жарық боп. Манекенді алып, ой, тастам манекен. Не үшін керек ол манекен? Керек те емес. Так, фонарик жағып көрейік. Ей, жанбай жатыр ғой. Жанбай жатыр ғой. Ой, неғып жанбай жатыр мынау? Так, біздер дейтін ана эксит деп тұр ғой, сол жақтан шығуымыз керек қой, типа. Фонарик жанбай жатыр ғой, неғып жанбай жатыр, достар? Анау көрші жүр, қараңдар, көрдіңдер ма? Көрші жүр анау. Так, мен көріп қоймасын. Тығылып отыра тұрайыншы мына жерде. Так, отырсай. Ей, болды, отырдым. Болды, отырып аламыз, көрші кетіп қалсын қазір. Атакаға шығатын боламыз ғой, атакаға. Так, кетті, болды, ендеше кеттік. Аралайық подвал. Мынау көршінің подвал деген дәу сияқты ғой, ә? Енді көрші тұрған сияқты. Опа, қаш, шкафқа тығыл. Болды, что там көрші? Ұстап алдым. Шкафта тұрған жерімнен ұстап алдым мені. Көзің қырағы екен ғой, ә? Так, бізде екінші попытка, стиральныйды ашамыз. Ішіне жоқ қояйықшы есігін. Бағанағыдай кіреміз, мынаны бұзып кіре салайықшы былай. Секіріп, опа деп. Болады екен ғой, кстати. Болды. Мынау бізде ашық тұр. Көрші, қаш. Қаш, айналып кетеміз қазір, көршінің басын айналдырамыз, Все, давай, көрші. Ойбай, мына жақта тұр ғой мынау. Мен ар жақта ма деп жүрсем. Қашамыз. Так, болды ма? Жоқ қой көрші. Қойып тастай. Ойбай, қаш. Болды, кетті. Кетті. Мына жақта немене бәле бөлмелер? Біреу, екеу, үшеу, төртеу бөлме ғой. Төрт есік қой мынау. Бір бөлмеде төрт есік. О май гад. Есік ашамыз, ішіне кіре. Мынау бағанағы генератор бөлме ғой. Болды, түсіндім. Дальше жүреміз, мына есікті ашамыз. Мынау ар жақта көрші ғой. Хей, көрші. Сәлем, мен ұстай алмайсың сен, мен торының бетіндемін. Есікті ашамыз. Ішінде не бар екен? Мынау типа өтірік бөлмелер жасап қойған ба сонда? Қалай фонарь жатыр екен еще. Бұл біздікі жанбайды фонарь. Мына фонарьды алып көрейікші. Алдық. Ой, бұл да жанбайды екен ғой. Тасташы құрсын. Жанбайтын фонарьдер неғып қойып қойған? Тастай салшы ше. Мынаны да тастай салайықшы, қолға мусор қылмай. Алды. Так, мынау жанып тұр ғой, бірақ бұл қазір өшті. Мен түсінбей жатырмын, бұл неғып жанбай жатыр? Ой, тасташы, кеттік. Бірақ қызық болып тұр да. Кеттік. Мына бөлмеде не бар екен? Ашылмайды екен бұл бөлме, құлыптаулы. Онда келесі бөлмелерге баратын боламыз қазір. Так, мына бөлме. Опа, мына бөлмеде не бар екен енді? Так, свечалар көп екен жерде. Есікті ашамыз. Төсек па, кровать па, не анау? Так, мына жақта есіктерді. Қазір ана есікті ашып көрейінші, сол қызық болып жатыр маған. Столмен тіреп қойғандар қызық болады ғой. Ішіне бірдеңе жасырып қойған шығар деп ше. Ашамыз енді осыны. Столды лақтырып тастаймыз. Мынау бағанағы бөлме ғой. Иә, жаңа фонарьдер тастаған ше. Добымды да тастап кете салайыншы, қойшы, керек емес көршінің добы маған. Анау фонарь жанып тұр ғой. Так, столдар тұр. Столдар көп екен көрші. Бәрін жинап бір залтаңға қойып қоймайсың ба? Саған советую. Мынау, мынау да бағанағы бөлме ғой, біздің фонарьдер тастаған. Иә. Жаңа добымды тастап кеттім ғой мен. Так, енді жауып қояйық есікті. Мына бөлмені ашайық. Ой, құрсын, жауып қояйық. Жоқ, керек болады, бізге ашып қояйық. Телевизор тұр екен, өшіріп қояйықшы, тағы көрші қалмасын. Кеттік келесі бөлмеге. Бөлме көп екен. Мынау свечалар көп екен. Мынау бағанағы тырт-тырт-тырт деп тұрған ғой анау. Анау эксит деген бөлме, ол сол жақтан шығуымыз керек қой біз. Ана генератордың жасыл түсін жандырамыз, содан кейін барып шығады екенбіз қазір. Мынаның ішін көрейікші. Бұзамыз. Енді ішіне хоп деп секіріп кіреміз ғой, короче. Так, кіп кішкентай болса да күші екен, бұған ашылмайды екен мына есік. Ана тоқты генераторды өшіру арқылы ғана аша алады екенбіз. Сосын оның ішіндегі генераторды жасылға жандырғансын барып қашып кете алады екенбіз ғой біздер дейтін. Так, ендеше бастапқы бөлмеге барамыз. Қайда? Адасып кетесің, мә, бөлмелер деген көп мынаның ішінде. Қай жақтан келдім мен? Так, мынау бағанағы бөлме ғой, иә. Мынау, ой, мен бір бөлмені айналып жүрмін ба, не болып кетті? Так, қайттан айналмақшы, ар жаққа барады екенбіз ғой, бәсе. Кіреміз. Генераторды. Көрші жоқ па? Көршінің бәрін көріп алайықшы, көрші қалмасын тағы да. Бағана бөлмемізге барып көрейік енді. Көршіні іздейік бірінші. Ойбай, көрші келді. Қаш. Қаш. Так, қосамыз. Ей, ашылсай. Ашыл. Бәсе, енді өшіреміз. Все, тор жабылды. Ендеше бағанағы бөлмеге баратын боламыз. Так, қай жақта еді ол? Ой, көрші. Ой, мен жоқпын, көрші, мен жоқпын. Іздеме мені, іздеме. Көрші, іздеме дедім ғой саған. Миың жоқ па? Қашамыз. Ей, кетші, ей, бар, немене бере, басқа біреуді қуаласың. Көзім, көз. Оппа, ұсталдық деген осы болды ғой енді. Так, біз подвалдан қайтадан пайда болдық. Так, енді стиральный есігін ашып қайттан барамыз қазір. Мен ашуландым жота. Қазір мен қашып кетем. Көрші, сені ұруға дейін барам мен. Ой, не айтам, кеттім. Так, бағана бөлме қай жақта еді? Адасып кете берем, достар. Так, мына жақта ма еді? Столдар шашылып кетіпті ғой. Так, мынау кроваттар бағанағы. Қайда кетті бағанағы бөлме? Бөлмелер орнынан қозғалып кете ме? Немене бөле? Мен бір бөлмені қайта-қайта айнала бердім ғой шіркін. Так. Таппай жатырмын что-то. Қай жақта еді ол? Өзі де көрші. Қайттан келдім бе? Ой, тоба, қашамыз, қашамыз. Қашамыз деппін ғой, кетеміз. Мынау бағанағы бөлме, иә? Шелек тұрған ау, есіктің төбесінде көрсіздер ма? Есікті жайлап салып. О, көрші келіп қалды ғой, енді сығалап көрейін деп жатқан едім. Давай, көрші, сау бол. Ей, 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 қашсай жөнделіп. Қашамыз, қашамыз, есікті жаба алмай қаламыз. Сосын бір бөлмені қайтадан айналып шығамыз ғой. Так, көрші кетті. Мына жақта не мынау? Тағы да бөлме ма? Или түсірілім алаңы ма мынау? Сондай бірдеңе ғой, короче. Кеттік ендеше, біздер дейтін өзіміздің подвалдан қашу операциясын жалғастыратын боламыз. Машинаға ұқсайды екен, мынау тастан жасалған. Подвалына тас кіргізіп қойған несі? Қуама осы. Так, мына есікті ашамыз. Ана шелекте типа су бар екен ғой, көзді бұлдырлатып тастайтын. Все, болды, көзіміз кетті. Так, фонариктер жатыр мына жерде. Бағанағы бөлме қайда кетті? Мен соны таппай жатырмын. Ту, бір мынаны ашыла ма екен мынау? Ашыла ма екен? О, ашылды. Ашылды, прикинь. Так, бізге енді мынаны ашу керек қой. Ол үшін мынаны қосып, генераторды өшіріп, сосын мына генератордың түсін жасылға қоюымыз керек қой. Столды аламыз, шетке қоямыз, есікті ашамыз. Опа, көрші, что там, көрші, келе аласың ба? Ой, келе алады екен, келе алады екен. Жаңа мен стена бұздым ғой, сол жерден келеді екен ғой. Болды, болды, түсіндім. Так, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Мына манекендер ше. Қашамыз, бағанағы бөлме қайда? Генератор тұрған. Өшіріп тастаймыз токты. Сөндіреміз. Ей! Ей! Неғып сөнбей жатыр? А, бәсе. Енді сөнді. Торымыз жабылды. Так, бағанағы бөлмеге барамыз енді. Ұмытып қалған жоқпын ғой, иә? Так, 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 так. Барамыз, барамыз. Көрші келіп қалмасын тағы да. Ой, ана генератор өшіргесін мына торда жабылып қалады екен ғой. Значит, біздер дейтін бағанағы тоқ ұрып тұрған бөлмеге барады екенбіз, достар. Енді ол бөлмені табуды айтыңдар енді. Так. Опа, көрші, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Ұстатпайсың ғой, короче, көршіге. Мынау қосып қоя береді ше көрші. Шиқ еткен дауыс шығады, бәсе. Қайдан шығады деп қоямын, осы көрші қайтадан қосып қояды екен ғой. Болды, болды, қазір көрші, мен саған қосқызбай, бәрін өзім істеп тастаймын. Чики-чики, мики-мики қыламын бәрін. Так. Бір бөлме, мына бөлмені алып тастасаңдар болмай ма? Мен қайта-қайта адасып жатырмын. Алып тастаңдаршы осы бөлмені, разработчиктер. Так, ашылмайды мына бөлме. Есік көп қой, құдай ау. Так, так, опа, көрші, қашамыз, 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 қашамыз. Ей, қашсай. Көпсе қаштық, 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 қаштық. Так, секіреміз. Опа. Чо там, көрші, кел ал. Не дейсің? Оп, мына жақтан шықты ғой мынауың. Мен ар жақтан артымнан қолап келе жатқан шығар десем, алдымнан шыққаны қалай кетті, достар. Так, енді мен одан бетер ашуландым. Қазір көрші, сен менен жақсылық күтпе. Мен енді точно қашып кететін боламын сенің подвалыңнан. Маған түкке де керек емес сенің подвалың. Мен қамап қойған ғой типа подвалны. Қамағанда да мен өзім түстім ғой ол жаққа, ә? Неше, неше, бәрі емес пе? Өшіріп бағанағы бөлмеге барамыз енді. Бағанағы, бағанағы дей бермей, генератор тұрған бөлме дейікші. Ойбай, көрші келді, көрші келді. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Татпайсың ғой, короче. Мен дейтінше, әлем бойынша қашу спортынан 3 дүркін қола, 2 дүркін күміс, 1 дүркін алтын алғам ғой мен дейчі. Так. Қақа кетті енді бағанағы бөлме. Іздейміз, іздейміз, іздейміз. Осы жақтарда еді. Опа. Ой, мына көршің қайтадан қосып қойған ғой. Ай. Мына тоқтармен барған ғой, ә? Болды, қазір мен қосам да сразу осы жаққа келем. Так, барамыз, барамыз, барамыз. Осы жақтарда еді. Опа. Так, мына бөлмеден кіре салайық. Жол қысқарту дейді. Ой, мына жаққа екен ғой. Жол қысқартып барамыз. Иә, осы жақта. Ей, қайттан айналып келдім ғой. Ой, жол қысқартамыз деп қоямын, қайта ұзартып жатырмын ғой мен. Көрсіздер ма, достар, анан қараңдар, көрші мынаны қайтадан көтеріп қойған. Ал біз, достар, оны қайтадан түсіріп қоятын боламыз. Енді кеттік ары қарай. Так, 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 так. Бағанағы бөлме қайда кетті? А, ойбай, көрші жүр ғой мына жақта. Қашамыз, көршіге ұсталып қалмайық. Ұсталып қалмауымыз керек біздің. Так, так, ей, не болып кетті, а, бәсе? Так, мынау шелек жатыр жерде. О, таптым. А, көрші! Сен енді менен жақсылықты мүлдем күтпе, түсіндің ба? Қазір мен қосам, сразу жүгіріп келемін, сен менің шаңыма да ілесе алмай қаласың. Болды, мен енді адаспайтын болдым. Так, барамыз бөлмеге, қорықпай смело барамыз. А, ешек бас көрші. Қазір көреміз, көреміз. Өшіріп қоясың ба, өшіріп қоймайсың ба? Кім жылдам деген ойынға ұқсап кетті оның. Так, жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. Опа! Чо там, көрші? Чо там? Генераторды қосамыз. Енді шығып кету керек, анау есік жауып қояды қазір. Шықтық. Опа, есік жауып қойды ғой уже. Так, енді мынаны көтереміз. Қорымыз ашылды. Есігіміз ашылды. Так, ой, мынау лабиринт. Ей, көрші, қашамыз. Қаш, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Лабиринт па, не мынау? Не бәле? Лабиринт қой да. Қашамыз, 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 қашамыз. Көрші, қуалап келеді. О, қуалап келеді. Кілттер жоқ қой менде. Кілт жоқ менде. Опа, ұсталдық. Ендеше, достар, подвалдан қаштық біздер дейтін. Ендеше арнаға тіркеліп лайк басып қойыңыздар. Сау болыңыздар.